Ал Аягөз қаласындағы Кешірімхан Бостаев атындағы жалпы білім беретін мектепке 80 жыл толды. Тағылымды орданың мерейтойына орай лингафонды ағылшын тілі кабинеті ашылды. Шараға мектепте әр жылдары еңбек еткен ұстаздар мен түлектер, қала тұрғындары, мұғалімдер мен оқушылар қатысты. Белгілі мемлекет және қоғам қайраткер атындағы қара шаңырақ 80 жылда тереңде тағылымды тарихи жолдан өтіп, биік белестерді бағындырды. Ашаршылық жылдары халыққа баспана болса, соғыс жылдары госпиталь ретінде пайдалануға берілген. Бүгінде заман көшінен қалмай, білім беру саласында қалтқысыз қызмет етіп келеді. Жан жақтан келіп жатқан түлектерді ата кететін болсақ, екі академик бар, ол Маусымбаев пен Қалиев, одан басқа 287 профессор, 500-ге жуық ғылым докторлар, аспиранттар, магистранттар, осындай біздің мектебіміздің түлектері республикамыздың әр саласында қызмет етіп жүр. Ең басты біздің мақсатымыз ол білім сапасын арттыру. Мерейтойға жиналғандар туған жер бағдарламасы аясында күрделі жөндеуден өткен лингафонда ағылшын тілі кабинетінің ашылу салтанатына қатысты. Оны білім ордасына мектеп түлегі, парламент сенатының депутаты генерал-майор Нұржан Нұрланбекұлы Нұрсипатов сыйға тартты. Енді тек балалар оқу керек, жақсы азамат болып шығу керек. Өзінің біздің мемлекеттің болашағына жақсы жұмыс жасап, асқар биіктерге шығады деп ойлаймын осында класстан оқыған балалар. Мектеп түлектерінің бірі Бейсенбек Ұзақов білім ордасын 1966 жылы бітірген. Көп жылдар бойы ішкі істер саласында қызмет еткен полковник білім алған ордасының 80 жылдық мерейтойына Алматы қаласынан келген. Біздің заманымызда бұндай еді техникада, мынандай компьютер не дегенді біз білмейтін, ана тақта, қара тақта тұрады, қара тақта бормен мұғалімдер жазып береді. Мектеп бітіргеніме 52 жыл болыпты. Содан бері бірінші рет келіп осы партаға 11 еске түсіріп отырмын балалық шағымды. Бүгінде Кешірімхан Бостаев атындағы білім ордасында 700-ден астам бала 2 ауысымда білім алуда. Заманауи технологиялармен жабдықталған мектепте барлық жағдай жасалған. Мақсатымыз өркениет көшіне ілесіп, бәсекеге қабілетті білімді ұрпақ тәрбиелеу дейді ұстаздар. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы.